Алдағы 3 жылда Қазақстанның барлық ауылына сапалы интернет тартылады. Мұны Сенатта цифрлық даму, инновациялар және аэроғаш өнеркәсібі министрінің орынбасары Асхат Оразбек мәлімдеді. Бүгінгі жиында оны іске асыруға себетін заң жобасы қаралып, екі оқылымда қабылданды. Құжатта интернет байланыстың сапасын көтеру мен қызмет құнын арзандату көзделген. Былтыр байланыс саласында 1,2 триллион теңгенің қызметі көрсетілген. Оның жартысына жуығы интернет қолданушыларынан түскен. Зерттеу дерегінше, қазір тұтынушылардың 88% цифрлық сауатты саналады. Бірқатар түзетулер ғарыштық мониторинг деректерін пайдалану аясын кеңейтуге арналған. Сонымен қатар алаяқтық белгілері бар төлем транзакцияларын болғызбауға бағытталған нақты шаралар қарастырылған. Жалпы мақұлданған заң сапалы әрі қолжетімді байланыс қызметтерін ұсынуға, сондай Қазақстанның цифрлық әлеуетін дамытуға өз үлесін қосады деп сенеміз. Сенаторлар сондай-ақ Ресей мұнайын Қазақстан аумағы арқылы Қытайға тасымалдау туралы хаттаманы бекітті. Екі ел арасындағы келісім 2033 жылға дейінгі кезеңді қамтиды. Ресей мұнайының бір бөлігі қазірде Қазақстан арқылы Қытайға кетіп жатыр. Соңғы 10 жылда Ресейдің 91 миллион тоннаға жуық мұнайы шығыстағы көршімізге жеткізілген. Транзиттен 1,3 миллиард доллар табыс түскен. Енді мұнай транзитінің көбеюінен Қазақстан алдағы 10 жылда тағы 1,7 миллиард доллар пайда табады деп жоспарланып отыр. Хаттамаға қол қойылған күннен бастап құжатты уақытша қолдану туралы шарт енгізілген. Мұндай қолдану мұнайды үздіксіз тасымалдауды қамтамасыз етуге, тасымалдау кестелерін уақытылы бекітуге, тарифтер бойынша қызметтер үшін төлемдерді уақытылы шығаруды қамтамасыз етуге, салық төлемдерін сақтау есебінен бюджет түсімдерін қамтамасыз етуге бағытталған.